Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Кенді өлкеміздің төрінде кеншілердің кәсіби мерекесі кеңінен аталып өтілді. Облыс әкімі қатысқан салтанатты жиынға арнамыздың тілшілері де куә болып қайтты. Қарағандыда отандық өнім өндірушілердің дүкені ашылды. Енді қарағандылықтар алысқа сабылмай-ақ қазақстандық тауарларды қаламыздан сатып алмақ. Дәстүрлі аймақтық үздік тауарлар 2016 байқауында отандық кәсіпкерлердің өнімдері сарапқа түсті. Байқау жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталып, республикалық кәсіпкерлер сайысына жолдама алды. Маңызды мерекелік жаңалықтардан бастайық. Кеншілер күні қарсаңында аталмыш сала қызметкерлері құрметке бөленді. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қатысқан салтанатты жиында бір топ кенші аймақ басшысының және салалық ведомстволардың құрмет грамоталарымен, алғыс хаттарымен марапатталды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Мақсат Мұратбекованың өндірісте еңбек етіп келе жатқанына 30 жылға жуықтаған. Жаны нәзік әйел болса да ерлермен бірге ауыр еңбектің жүгін арқалап келеді. Алғашқы еңбек жолын қарапайым жұмысшы болып бастап, басшылық қызметке дейін көтерілген. Қазір Құрылысмет екінші өндірістік компаниясын басқарады. Оның барлық жұмысы көмір өндірісімен байланысты. Жілігін шағып, майын ішкен кәсіптің ұңғыл-шұңғылын бес саусақтай жатқа біледі. Кеншілер күні қарсаңында бірінші дәрежелі еңбек даңқы медалімен марапатталды. Бұл менің ғана емес, бүкіл ұжымның жетістігі, дейді Мақсат Секенқызы. Большой вклад вносит в труд шахтеров. Кеншілердің еңбегі қашанда болсын орасан зор, мен бүгін қуаныштымын. Бұл жалғыз менің ғана емес, жер астында еңбек етіп жатқан әрбір кеншінің марапаты. Салтанатты жиында сөз алған облыс әкімі кенді аймақтың жеткен жетістіктеріне де тоқтала кетті. Айта кетейік, көмір қоры бойынша Қазақстан әлемдік көшбасшы елдердің ондығына кіреді. Қазақстан аумағында 400-ден астам кен орны белгілі. Көмірдің жалпы қоры 150 миллиард тоннаға бағаланады. Жыл сайын елімізде 100 миллион тонна шикізат өндіріледі. Еліміз бойынша 33 компания көмір өндірсе, оның ішінде 28 өндіріс ошағы қазақстандық өнеркәсіптер. Сарыарқаның қойнауында аталған өнімнің әлі 8 миллиард тоннасы бар. Бұл көрсеткіш бүгінге дейін өндірілген көмір мөлшерінен 8 есе көп. Осылайша қара алтынның ордасы болған Қарағанды мен кеншілердің ерен еңбегін атап өткен облыс әкімі жиылған қауымды салтанатты мерекелерімен құттықтады. Қарағанды облысы еліміздің шахтерлерінің атамекені, оны өздеріңіз жақсы білесіздер. Сіздердің биылғы мерекелеріңізбен біздің облысымыздың 80 жылдық мерейтойымен қатар келіп отыр. Сондықтан атап келген қос мерекеңіз құтты болсын деп тілегім келеді. Сіздерге мықты денсаулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Еңбекке жаңа табыстарға жете беріңіздер. Шахтер күні құтты болсын. Кеншілер мәдениет сарайында бас қосқан қауым ардагерлермен еңбек озаттарын құрмет грамоталарымен, алғыс хаттармен және төсбелгілермен марапатталғанның куәсі болды. Жиылған жұртшылық алдында сөз алғандардың барлығы да жер астында еңбек ететін кенші жұмысының ауыр еңбегіне тоқталды. Несмотря на то, что наука и технология 21-ші ғасырда жаңа технологиялар шығарылып, техника дамыса да кеншілер еңбегіне тең келер еш нәрсе жоқ. Бұлар ұлы адамдар десем артық айтпаймын. Құрметті әріптестер, сіздерді және сіздердің туған туысқандарыңызды осы атаулы мерекемен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Кеншілер мерекесіне арналған салтанатты жиынның соңы ән мен жырдан шашу шашылған дүбірлі думанға ұласты. Балкеева Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Таир сауда орталығынан отандық өнімдер сататын Универмаг кезі дүкені ашылды. Онда еліміздегі 20-дан астам кәсіпорынның тауарлары қойылған. Дүкенде тұрмыстық және қосалқы бұйымдар, мектеп оқушылары мен ересектерге арналған киімдер сияқты жеңіл өндірістік заттар бар. Сауда орнының ашылуына облыс әкімі де қатысты. Универмаг кезет тек дүкен ғана емес, отандық өнімдер жиналған сауда орны десе де болады. Жаңа жоба қазақстандық кәсіпорындардың танымалдылығы мен өзара бәсекелестігін арттырмақ. Енді қарағандылықтарды қажетті тауарын алыстан сабылмай-ақ қолжетімді бағаға сатып алатын болды. Әзірге сауда орнында жергілікті кәсіпорындардың өнімдері аз. Тауарлар негізінен Алматы, Шымкент, Семейден әкелінген.
Сама идея создания магазина идет от Союза. Идея негізінен республикалық жеңіл өнеркәсіптер одағының төрайымы Сәуле Бақытжанқызының ұсынысы бойынша жүзеге асты. Мұнда тауарлар Қостанай, Қызылжар, әр өңірден әкелінген. Шағын мекемелерге өзге аймақтардан тасымалдау қиын. Бұл жоба осындай қиындықтарды жоюға септігін тигізбек. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков Кеншілер шаһарының тұрғындарына отандық өнім өндірушілерді қолдауға шақырды. Тіптен әкім универмагтан өзі барып, джемпер, көйлек сатып та алды. Болашақта отбасымен келіп, дүкеннен қажетті заттар алуды жоспарлауда. Сапасы төмен емес, жоғары деп айтуға болады. Бағасы бәсекеге сәйкес келіп тұр деп ойлаймын. Дүкен ашылған соң мектепке жол акциясы бойынша тиісті отбасыларға сертификаттар тапсырылды. Шара аясында аймақ кәсіпкерлері 5 отбасыға көмектесетін болды. Әр сертификатта 15 мың теңгенің заттары бар. Ата-аналар мектеп оқушыларының құралдарын осы универмагтан алады. Облыс әкімі де 4 отбасының әрқайсысына 150 мың теңгенің көлемінде сертификат тапсырды. Рауана Мұсаеваның үш жолы бар. Олардың бәрі мектепте оқиды. Рауананың айтуынша үш баланы киіндіріп қамтамасыз ету оңай емес. Әрбір ата-ана балалардың жағдайы жақсы болғанын қалайды. Сондықтан оқушылардың анасы акцияға қатысып балаларын лайықты дәрежеде киіндіруді ойлаған. Сегодня приобрели старшему костюм, тройка, очень хороший костюм. Әр балаға өздеріңіз білесіздер, портфель оқу құралдары киім-кешек керек. Сондай-ақ ол киімдер сапалы болып, келесі жылы кішілері кисе дейсің. Бүгін балаларыма қажетті заттар алып қуанып тұрмын. Универмаг кезет отандық тауарлар сататын екінші дүкен. Жақында ғана Астанада ашылған. Кәсіпкерлер республиканың барлық өңірінде осындай дүкендер ашуды ойластыруда. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұдан бөлек мереке күні қаламызда Алтын Арба сауда фермерлік орталығы ашылды. Жаңадан жаңғыртылған базарды облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің өзі тексерді. Сауда үйін аралаған аймақ басшысы бағалардың тұрақтылығын қадағалауды уәде етті. Сондай-ақ аймақ әкімі кәсіпкерлерге сәттілік тіледі. Күрделі жөндеуден өткен Алтын Арба түрлі тауарларға толықты. Бірінші қабатындағы сөрелер еттен бастап, сүт сондай-ақ нан өнімдері көкөніске лық толы. Ең қуаныштысы барлығы да қол жетімді бағамен сатылуда. Сердцем торгового финансового центра является. Сапалы тауарларды ұсынамыз. Айта кетерлігі, Алтын Арба заманауи сауда орталығынан кем емес. Тауарлардың бағасы да төмен. Облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков барлық сауда бөлмелеріне бас сұқты. Сатушылармен тілдескен басшы бағалардың тұрақтылығын аса қадағалайтындарын айтты. Осы орталықта тек қана мына зат сатылатқан жоқ. Өздеріңіз көретіндей осында мына енді еттен бастап мына картопқа дейін бәрі сатылады. Және де осы сауда ошағын ашып атқанда, ол құрылысы жүріп атқанда, осы орталықтың иелерімен біз былай келісіп едік. Өзіміздің қаламызда, біздің облысымызда қандай өнім шығарылып жатыр, мына әсіресе мына ауыл шаруашылық өнімдері. Мына өзінің дачасында өсірген болсын, фермер болсын, жеке мына тұлға болсын. Олар бәрі осында мүмкіншілік оларға туғызу керек. Жаңа ғимараттың жалпы көлемі 20 мың шаршы метрге тең. Нысанның екінші қабатындағы сауда бөлмелері 80%-ға толықты. Қоймалар да жоқ емес, саяжай иелеріне қолайлы мүмкіндік жасалған. Олар өз тауарларын сатылымға қойып, ақша таба алады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Аймағымызда сапалы өнім өндіретін кәсіпорындардың дәстүрлі байқауына 86 үміткер қатысты.
2016 жылдың үздік азық-түлік өндірушісі атағын Балқаш қаласының Польс нан зауыты иеленді. Ал өндіріс бойынша белгіленген номинацияны Теміртаулық электрометаллургия комбинаты жеңіп алды. Сондай-ақ төл тауарлары мен Мотлу гипс компаниясы тұрғындардың көңілінен шыққан. Үздік тауарлар байқауын облыс әкімі өзі қадағалап, жеңімпаздарға сыйлық табыстады. Директор Бурленова Айгуль Ошакбаевна. Биылғы жылдың үздік азық-түлік өндірушісі атағын иеленген Балқаштық нан зауыты 2015 жылдан бастап жұмыс істеуде. Пульс компаниясында 140-тай адам еңбек етеді. Олар ас атасының 80-нен астам түрін шығарады. Кәсіпорын электр үнемдейтін техникалармен жабдықталып, экологиялық талапқа сай халықаралық стандартпен қызмет атқарады. Қазіргі таңда диеталық және адам ағзасына пайдалы нан өнімдерінің көлемін ұлғайтудамыз. Құрамында жаңғақ, күнбағыс, зығыр қосылған нан өнімдерін неміс, француз, фин технологияларымен шығарудамыз. Завод бүгінгі таңда Балқаш қаласының нан зауыты тек қана балқаштықтарды ғана емес, Приозерск қаласын, Саршыған, Гүлшат, Саяқ кенттерін және Балқаш станциясының тұрғындарын қамтамасыз етуде. Аймақ басшысы көрмеге қойылған әрбір өнім өндіруші мекеменің тауарларын аралап көрді. Кәсіпкерлермен жеке әңгімелесіп, барлығына табыс тіледі. Әр номинация бойынша 3 жүлде белгіленген. Енді облыста озық шыққан 27 компания 90 айында елбасы қатысатын республикалық үздік тауарлар байқауында өңіріміздің намысын қорғамақ. Жаңа өндіріс ашып, жаңа мына тауар шығарып, оны нарыққа шығарып, нарықта өздерінде әріптестермен бәсекеге түсіп, оны жеңіп шығып, өзін орын алып нарықта, ол әрине біздің еліміздің, экономикамыздың үшін көрсетеді. Үздік тауарлар көрмесіне қала тұрғындары да жиналған. Көптеген тауарлар көпшіліктің көңілінен шықты. Оның ішінде Теміртау тігін шеберханасы мектебі оқушыларына арналған киімдерін тұтынушылар таласа сатып алды. Фирмамыз 2003 жылдан басталды. Мен қазір мөлшері 40-50 адамның арасында істейді. Қазір 160 мекемемен байланыс жасап, олардың заказдары бойынша тендерлер ұтып, қамтамасыз етіп, сондай істеп жатырмыз. Байқауда бар жасау жабдығымен дайындалған Қазақтың киіз үйі де көрмеге қойылды. Бұл киіз үй экспоға да апарылмақ. Сонымен қатар Қарағандыда жасалған ұлттық киімдер, музыкалық аспаптар да тұтынушыларға ұсынылды. Кәсіпкерлер сайысында басты номинациялардан өзге кәсіпорындар да қосымша сыйлықтармен марапатталды. Жаңабек Нарев, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Орталық саябақта кеншілер мерекесіне орай өңір жетекшілері Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестігінің әртістері және ең бастысы кен өндіру саласының қызметкерлері жиналған мерекелік шара өткізілді. Қарағанды қаласының тұрғындары мен қонақтарын облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құттықтады. Демалыс күндері орталық саябақтың көркін әсем музыка мен би аша түсіп, бірінен соң бірі айтылған құттықтау сөздері жиналғандарды жаздай жадыратты. Барлығы машақаты мен мехнаты қапталдасқан мамандық иелері кеншілерінің құрметіне. Оларды құттықтау үшін мерекелік шараға өңір басшылары да қатысты. Экономиканы ілгерілету жолында тер төккен кеншілердің есімі қашанда құрметті орында деп атап өтті облыс әкімі сөзінде Нұрмұхамбет Әбдібеков. Мына жаңа айтылып отыр. Бүгін біздің өтіпатқан мерекеміз биылғы жылдың еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдығымен, облысымыздың 80 жылдығымен тұспа-тұс келіп атыр. Алдымызда келе жатқан Конституция күні бар. Осы бәрі алдымызда келе жатқан мерекелеріңізді құтты болсын деп тілегім келеді. Біздің халқымыз, еліміз жақсы біледі кеншілер кім екенін. Осы мамандыққа барып кенші ретінде жұмыс істейтін әркімнің қолынан келмейді. Кенші болуға әрине ең біріншіден батыр жүрек керек деп ойлаймын. Ауыр еңбектің бейнеті жайлы айтылып қана қоймай, әнде айтылды. Кеншілер астанасының тұрғындарына арналған Марат Бекішевтің тартуы дәстүрге айналғандай. Нелегкий труд, благодарность вам, праздничный салют.
Өмірін кенші кәсібімен байланыстырған қарағандылықтардың бірі Эдуард Хамитұлы. Мерекенің сыйлы қонағы 38-ші шахтада үңгіші жұмысын атқарған. Қазіргі кезде бапкерлікпен айналысса да, кеншілер күні ол үшін ең ыстық мейрамдардың бірі болып қалғанын айтады. День шахтер у нас, как всегда, проходит торжественно. Кеншілер күні әдеттегідей әдемі тойлануда. Облыстық әкімшілікке кеншілердің атынан мына алғыс білдіремін. Бәрі де керемет, көтеріңкі көңіл күйде. Мен өз немеремді жетектеп алып келдім. Бұл менің ойымша отбасылық мереке. Мерекелік шара кешке дейін жалғасты. Аймақ басшылары өз кезегінде кен өндіру тарихында орны бөлек Абай, Шахтинск, Саран тұрғындарын құттықтауға аттанды. Тақырып жалғастырайық. Кеншілер мерекесін қарағандылықтар ерекше тойлады. Орталық саябақта қазақстандық поп жұлдыздардың қатысуымен мерекелік концерт ұйымдастырылды. Заманауи әуенге айналған музыка туындыларын әншілермен бірге саябаққа келген жұртшылық қосылып шырқады. Өткен демалыс күндері шаһарымыздың орталық саябағы қала тұрғындары мен қонақтарына лық толды. Саябақ төрі нағыз концерт залына айналды. Мұнда келушілер жұлдыздар әнін тыңдап, олармен бірге қосыла шырқады. Ринго тобы бұл жолы қарағандылықтарды дәстүрлі мерекесімен құттықтауға келген. Жас жігіттердің сезімге толы заманауи әндерін жастар жағы үлкен қошеметпен қарсы алды. Әсіресе ринголық вокалистер бойжеткендерді қайран қалдырды. Тіпті сахна төріндегі топ әншілерін суретке түсіріп қана қоймай, олармен селфи жасауға тырысты. Қарағандыға келген қонақтар бұл жолы ешкімге де қарсылық білдірмеді. Сондай-ақ атаулы мереке мен кенді өңірдің кеншілері мен тұрғындарын да құттықтауды ұмытпады. Біз қарағандылықтарды кеншілер күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға берекелі табыс пен бақыт тілейміз. Рингодан бөлек сахна төрінде Аюми мен Джиглис тобы да өнер көрсетті. Жиылған қауым ән шашуға риза болып тарқасты. Поздравляю с праздником, желаю счастья, здоровья, всего самого-самого наилучшего, чтобы Казахстан наш процветал, как сейчас. Всем шахтерам всего хорошего, желаю счастья. Всем привет, это настоящий подвиг, кто работает шахтерами. И большое им спасибо за это. Это тяжелейший труд, ответственный, смелые люди, крепости духа, здоровья. Ну и выполнение планов, чтобы шахты наши не умирали, а наоборот развивались, продолжалось это дело, чтобы Караганда оставалась шахтерской. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нұртаев, бірінші Караганда телеарнасы. Кеншілер күнінің мерекеленіп келе жатқанына 69 жыл. Кеншілер тамыз айының соңғы жексенбісін атап өтеді. Жылда бұл күні Кеншілер қаласының барлық аудандарында түрлі шаралар ұйымдастырылады. Дәстүрлі мереке Майғыдық елді мекенінде де жалғасын тапты. Абыл Бакизев 1956 жылдан шахтада жұмыс істеген. 18 жастан бастап солтүстік шахтасында еңбек етеді. Бүгінде Абыл ақсақал құрметті демалыста. Зейнеткер жұмыста ауыр бейнет шексе де кенші мамандығын таңдағанына өкінбейді. Енді менің айтатыным, о дүниеге кетіп қалған біздің кеншілерімізді тіл несінде аса көбірек айтылмайды, айтатыным ол ардагер Түсіп Күзембаев, Шаманов, бұлар ең жоғарғы ненің совет өкіметінің орындарын деген. Осымен проходшық боп осы северный шахта сонда рекорд жасағанбыз. Мереке күнінде Майқұдықтағы мәдениет сарайының ауласында тұрғындарға арналып концерт қойылды. Онда шығармашылық ұжым кеншілерді құттықтады. Я поздравляю от всей души. Мен барлық қарағандылықтарды кеншілер күнімен құттықтаймын. Әрине, кеншілердің еңбегі оңай емес. Біз міне осынау еңбеккерлердің еңбегін ескеріп, сол азаматтарға құрмет көрсетіп жатырмыз. Мереке аясында жер астында кен қазып, аталмыш салада еңбегі сіңген азаматтарға кеншілер даңқы орденін тапсырылды. Сонымен қатар еңбеккерлері алғыс хаттар мен мадақтамалар мен марапатталды. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нұртаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинскідегі мерекеде шахтерлердің қажырлы еңбегі көрсетілді. Кеншілер күні мерекелік алаңда кәсіптік шеберлік байқауы өтті. Мерекеде көрермендер жер астында үңгушілер, монтажшылар және басқа да кен жұмысшыларының қалай еңбек ететінін көрнекі түрде көре алды. Және мұнда шахталарда пайдаланылатын техникалар мен жабдықтар әкелінді.
Кәсіби шеберлік байқауы әуелі компанияның барлық шахталарында өтті. Алаңға финалға шыққандар сайысқа түсті. Олар Шахтинская, Саранская, Ленин және Абай шахталарының командалары. Қолдау топтары өз командаларына жанкүйер болды. Айта кету керек, дәстүрлі кеншілер мерекесінде мұндай шара бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл жердегі жұмыс тура шахтадағыдай жүріп жатыр. Мұнда тек оттегі ғана көп, бірақ жұмыс өте ауыр. Сайыс емес, күнделікті жұмыстарына белсене кіріскенде кеншілер тіпті терлеп кеткен. Здесь работают проходчики. Қазір сіздер финалды көріп отырсыздар. Бұл жерде 4 шахтаның жұмысшылары қатысуда. Барлығы 80 адам. Мына құрылғылардың барлығы да шахталардан әкелінді. Мұндай байқаудың пайдасы шахтер еңбегін дәріптеу деп санайды еңбек әулетінің басшысы, көмір өнеркәсібінің құрметті қызметкері, шахтер даңқы белгісінің толық иегері Марал Жанпейісов. Біріншіден, кеншілер бұл сайыста кәсіби шеберліктерін көрсетуде. Шахтада қай учаскеде де оңай емес. Жігіттер 90-100 келі металды қалай тасып жүргенін адамдар көріп отыр деп атап өтті ол. Я, конечно, горжусь от своей бригады. Очень сильный. Мен өз бригадамды мақтан тұтамын. Олар өте жақсы әріптестер. Міне кешегі өткен жартылай сайыста олар метал бекітуде мықты екендіктерін тағы бір рет дәлелдеді. 35 жыл бойы жер астында жұмыс істеген Марал Жанпейісов шахтер еңбегіне моральді тұрғыдан да қолдау қажеттілігін алға тартты. Байқауға қатысушыларға туыстары да жанкүйер болды. Конкурс қорытындысы бойынша Шахтинская командасы жеңімпаз атанса, екінші орын Ленин шахтасына берілді. Ал Саранская кеншілері үшінші орынға шықты. Сайыс қатысушылары мен көрермендері алдағы уақытта да шара өз жалғасын табады деген үмітте. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында Қарағандыда кеншілер күніне орай ретро әндер кеші өтті. Мерекелік концерт «Біз қарағандылықтарымыз» атты фестивальдің аясында ұйымдастырылды. Осымен 7 жыл қатарынан аймағымыздың көпшілікке танымал әншілері жұртты 70-80 жылдары танымалы болған әндермен сусындатып келеді. 7 жыл қатарынан тамыз айының соңғы жексенбісінде қарағандылықтар өздерінің жастық шағын еске алу үшін қаладағы орталық саябағына жиналады. Өйткені дәл осы күні сахна төрінде сағыныш болған әндер шырқалады. Кеншілер күніне ұйымдастырылған ауқымы кең кешті тамашалауға бұл жолы да келгендердің қатары көп. Праздник, во-первых, это праздник день шахтеров. Өте әсерлі кеш, бұл жерден демалып қайтамыз. Ұйымдастырушыларға көптен көп рахмет. Бәрі ойдағыдай өтіп жатыр. Ескі әндерді тыңдауға тіпті Астана қаласының тұрғындары да келді. Оның бірі Александр Скорняков. Азамат шаһарымызда өтетін ретро-концертіне жыл сайын арнайы келіп қатысады екен. Житель Караганды, который... Бұл менің туған қалам. Мен ретро-концертке қатысу үшін Қарағандыға әдейілеп келемін. Сахна төрінде шырқалған әндерге қуана қол соққан өнер сүйер қауымның ретро әндерді сағынғаны байқалып ақ тұрды. Көпшілік кештен алған әсерлерін жасырмады. Айта кетейік, шара кәсіпкерлер қауымдастығының ұйымдастыруымен өтіп отыр. Сегодняшний ретро-концерт «Молодые годы Караганды». Бұл кеш біз қарағандылықтарымыз атты фестивальдің аясында өтіп жатыр. Кеншілерге жасап жатқан сыйлығымыз, ескі әндерді тыңдап демалып қайтуға мүмкіндік жасап отырмыз. Қуаныштысы, ескі әндерді тыңдауға келгендердің арасында тек қарт кісілер ғана емес, сондай-ақ жастар да бар. Рамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.